Ассаламу алейкум. Астана такси жүргізушілері халықаралық экспо көрмесіне келетін меймандарды қарсы алуға сақадай сай. Ыңғайлылық, қалтақ ақпас бағалар мен жоғары сервис. Мұның барлығы жақында елордамыз Астанада құрылған бірыңғай такси қауымдастығының сипаттамасы. Бұл такси қызметінің артықшылығы неде? Тиімділігі қаншалықты? Бұл сұрақтардың жауабы бүгінгі Арайл Астананың хабарында. Астана такси жобасы бизнес пен мемлекеттің өзара әріптестігінің айқын мысалы. Жергілікті әкімдіктің қолдауымен жүзеге асырылып отырған жобаға бүгінде 8 жеке меншік такси компаниясы қатысқан. Астана әкімдігі барлық преференцияларды, ресурстарды пайдалана отырып, заңдастырылған жеке-жеке такси компанияларын біріктіре отырып, қауымдастық жасап, бірыңғай негізде қызмет көрсететін Астана такси сервисін құрды. Астана қаласы көлік басқармасында тіркелген заңды түрде жұмыс жасайтын 5 такси компаниялары бірігуді ұйғарып, таксилер қауымдастығы ассоциация құрдық. Мақсатымыз Астана қаласы тұрғындарына және Астана қаласына келген қонақтарға сапалы қызмет көрсету, такси жұмысын дамыту. Ресми тіркелмеген темір тұлпар жүргізушілері мен құжаттары толық рәсімделген такси жүргізушілері арасындағы бәсеке әлі күнге дейін бар. Ал сіз кімді таңдайсыз? Ісіне адал ресми такси өкілдері жылдар бойы жолаушыларға өз артықшылықтарын дәлелдеп келеді. Бірақ көп күтуді қаламайтындар көшеге шығып қол бұлғағанды жөн көреді. Алайда олардың барлығы сіздің қауіпсіздігіңіз үшін кепілдік бере алмасы анық. Басқа такси қызметкерлеріне қарағанда ерекшелігіміз сыртқы жапсырмаларымыз бірдей және жүргізушілердің киімдері талапқа сай. Бірде кейін еді, такси ішінде заманауи интернет, вайфай, таксометр орналасқан. Көлік күнде техникалық тексерістен өтіп, жүргізушілерді медициналық қызметкер тексеріп, яғни таз автокөлікті қалаға шығарамыз. Жаңа такси жүйесі жолаушыларға жаңа мүмкіндіктер ашуда. Такси қызметінің тағы бір артықшылығы, автобустарға арналған бас лайн сызығымен жүру мүмкіндігі. Сондай-ақ, оларға ірі сауда ойын-сауық орталықтарында, темір жол вокзалының, әуежайдың алдында қосымша тұрақ орындары белгіленген. Ол жерлерге басқа көліктердің тұруына тыйым салынған. Тағы бір артықшылық, таксиге шақырту түскен кезде ірі бизнес және сауда орталықтары мен қонақ үйлердің аумағына еркін кіруге жағдай жасалған. Бұл преференциялар мен мемлекеттік қолдау құралдары таксомоторлық компанияларға сенімділік беріп, бизнесті дамытуға жағдай жасайды. Жолаушыларға сапалы қызмет көрсету бағытында 9 шілдеден бастап ресми түрде таксилер автобусқа арналған жолақпен жүре бастайды. Ол дегеніміз таксидің жұмысын одан әрі қарай жақсартамыз. Таксиіміз кептелісте тұрмайды. Жолаушыларға қызмет тезірек қызмет көрсетеміз. Астана таксиге, Астана қаласындағы көлік басқармасының міндеттерін орындайтын таксилерге ол жолақпен жүруге болады. Мұндай жеңілдікті пайдаланудың да өзіндік талап шарттары бар. Жапсырмасы бірдей, ішінде жаңа таксометр болу керек, пост терминал болу керек, қазіргі заманауи интернет болу керек. Медициналық неден өту керек, міндетті түрде тексерістен өту керек. Бағдарламаның барлық қатысушылары Елорда әкімдігімен келісімге қол қойған. Онда жүргізушілерді оқыту бойынша міндеттемелер, автокөліктің сыртқы түрі, техникалық жағдайы, бірыңғай тарификацияға қарай заң талаптарын сақтау бойынша міндеттемелер жазылған. Мемлекет басшысының отандық автокөлік өнеркәсібін қолдау және Астана Алматы қалаларында басқа өңірлерде бірдей такси қызметін құру туралы хаттамалық тапсырмасына сәйкес автокөліктер Қазақстанда құрастырылады. Бүгінгі таңда ассоциациямызда 400 автокөлік бар. Яғни 400
жүргүзүүчүгө жумушка алынып, ишке киристи. Көлүктөрүбүздө эконом класс, бизнес класс эки түрлүсү бар. Бизнес класста Toyota'ларыбыз бар. Эконом класста жана өзүбүздүн Казакстандык өнүмдөр. Sanyong, Renault, Largus, Hyundai Accent, Hyundai Elantra деген автокөлүктөр бар. Бизнес класста каупсуздук подушкасы көп орналашкан. Кең машиналарды жиберебиз. Бүгүндө Астанада расмий тиркелген 8 такси орталыгы бар. Ондагы көлүктөрдүн жалпы саны 400'ден асады. Соңгу 2 жылда катарынан 19 такси орталыгы нарыктан чыккан. Одан бөлөк иш тиркелүүсүз жумуш иштейтин диспетчерли жана интернет таксилер бар. Олардын саны 20'дан асады. Бул сервистер казыр дүйнө жүзүндө аса таанымал. Әлемдік стандарттарға салсақ, әр қаладағы тұрғындарға шаққандағы таксилер саны да сай болу керек. Мәселен, Лондонда көлік саны 14 мың, Гонконг қаласында 18 мың, Мәскеуде 6 мыңнан аспауы тиіс. Ал Астанаға 3 мыңның өзі жеткілікті дейді мамандар. Бұл көрсеткіш күннен күнге артып келеді. Әрине, жүргізушілердің 5 жылдық жүргізу тәжірибесі болу керек. Медициналық тексерістен толықынан өткен анықтама алып келу керек. Және қаланы жақсы білетін жүргізушілерді жұмысқа қабылдаймыз. Жүргізушілерді жұмысқа қабылдау кезінде міндетті медициналық тексеріске қатаң мән беріледі. Жүргізушілерді бірінші жұмысқа қабылдамас бұрын оларды жергілікті өздерінің тұрғылықты жерінен емханаларынан өтеді, жаңағы форма 86 дейді ғой. Соны өтіп келеді. Ол жерде рентген обязательно болу керек, өкпенің түсірілімі несімен. Сосын қосымша наркодиспансерден және психдиспансерден қосымша анықтама алдырамыз. Таңертең келеді, 9-дан мен осында 12-ге дейін отырамын. Келеді, қан қысымын өлшейміз, жағдайын сұраймыз, бас ауырып тұрған жоқ па, денсаулығы мазалап тұрған жоқ па, одан кейін жаңағы ішімдік ішті ма, ішпеді ма, неменен арнайы құрылғыларымыз бар өзіміздің, сонымен тексереміз, үрлетеміз. Подозрение болып отырса, үрлетем. Если жаңағыдай бір не болып отырса, күдік дейді ғой, линияға шығарылмай. Егер Экон немесе жебе такси операторларында сапар үшін ең төменгі баға 750 теңге болса, қазір төменгі сомасы 500 теңгені құрайды. Жобаның мақсаты заңда авто тасымалдаушылардың санын арттыру арқылы халықтың жүріп тұру қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Ал ол үшін жүргізушілердің толыққанды демалып, сергек қуатпен қызмет көрсетуі аса маңызды. Жүргізушілеріміздің бізде бірінші қадағалайтынымыз, олар шаршағанда, мысалға 8 сағат жұмыс істеген екен, келесі жүргізуші ауыстырады міндетті түрде. 8 сағаттан артық жұмыс істеткізбейміз. Демалдырамыз уақытысымен. Бізде ауысып отыратын өздерінің жүргізушілері бар. Ауысып істейді екі ауысымда. Халықаралық экспо көрмесінің қарсаңында қала жолдарына тағы да 300 жаңа автокөлік пен қолданыстағы таксомоторлы компаниялардың 300 көлігі шығады. Барлық автокөліктер бір стильде безендірілетін болады. Алдағы халықаралық көрмені такси жүргізушілері тағатсыздана күтетінін де жасырмады. Тіпті ағылшын тілін білмегендері оқу курстарынан өткен екен. Экспо көрмесіне дайынбыз. Астанаға келетін қонақтарымызды күтіп алуға, арнайы шетелдерден келген қонақтарды күтіп алуға жұмыс жасалынып жатыр. Кешегі асылған нұрлы жол вокзалына алдынан арнайы таксилерге арналған жолақ ашылды. Аэропорттан жолақ ашылды әуежайдан. Әрі жүргізушілерге экспо қарсаңында қысқа мерзімді шет тілдерін оқыттық, оқыту бағдарламасын жүргіздік. Шетелден келген қонақтарға арнайы Friendly Taxi деген кол орталығымыз жұмыс жасайды. Ол әкімшілікте волонтерлардан құралған аудармашылар шетелден келген қонаққа жүргізуші екеуін бір-бірін түсінбеген жағдайда жаңа Friendly Taxi-ге кол орталығына звандып, қай жерге баратындығын аудармашылар барлығын түсіндіріп айтып береді. Ал такси шақыру үшін бірыңғай кол орталықтан бөлек ыңғайлы Астана такси қосымшасы жасалған. Мобильдік приложение Play Market арқылы Астана такси деген қазақи қызыл оюмен белгіленген мобильдік қосымшаны жүктеп алып, ұялы телефоныңызды ашасыз.
мобильдік қосымша ашылған кезде сіздің қай жерде тұрғаныңыз белгілі болып тұрады. Қай бағытқа баратыныңызды жаңа мобильдік приложениеге жүктейсіз. Осы кезде сізге қызмет көрсету сомасы астынан шығады. Яғни 3 километрімізге дейін 500 теңге, одан кейінгі әрбір километріміз 100 теңгеден есептелінеді. Кол орталығымыздың телефоны 5 цифрлы 15800, 5 санды 15800, мобильдік және қалалық телефондар арқылы телефон шалуға болады. Бірыңғай такси жүйесінің тағы бір артықшылығы көліктің тазалығы. Бұл жұмыста штаттық режимде жүргізіледі. Бірыңғай такси жүйесіне енген компаниялардың күнделікті тәртіптері әуежайдағы жұмыс ережелерінен кем түспейді. Атқан таңдары медициналық сараптамалардан басталады. Кейін темір тұлпарларын күнделікті техникалық байқаудан өткізеді. Көлік жаңа болса да тексерістің жиі өтіп тұруы тиіс, дейді Аруна таксопаркінің директоры Еділов Марат. Мынау автожуу бекетіміз күнделікті жолға шығар алдындағы автокөліктеріміз міндетті түрде жуылу керек. Бәріне уақыт белгіленіп қойған, міндетті түрде жуылып автокөліктер сосын жолға шығады. Іші сыртын тазалап, мына жер механигіміздің жұмыс жасап жатқан жері. Машина толық тексерістен өтеді, механиктен майын тексереді, суын тексереді дегендей астын қарайды. Абылай, машиналарымыз жаңа, әлі бұзыла беретін машина емес. Қалаға жіберіп отырған машиналарымыз. Осыдан соң міндетті түрде уже барлық тексерістен өткен соң жолға шығады. Күнделікті, иә? Күнделікті жұмысымыз осы. Жаңа такси қызметі елорда тұрғындары мен қонақтарына бір қатар артықшылықтар береді. Әрбір автокөлікте GPS навигатормен жабдықталған. Жүргізуші қандай жылдамдықпен жылдамдықта қозғалып келе жатқаны бақыланады. Автокөліктің ішінде бейне бақылау орналастырылған. Бұның бәрі жолаушылардың жағдайын жақсарту үшін істелініп отыр. Қала тұрғындары мен қонақтары үшін басты ыңғайлылық көліктерге орнатылған заманауи құрылғылар. Мұндай жаңалықтар 20 жылдық тәжірибесі бар жүргізуші Шардарбек Тойтановтың да көңілінен шыққан. Біздің таксопарктің қызметі мына экспоға арнайы дайындықпен келе жатыр. Таксопарктің қызметі мына жолаушыларға алыс жақын келатқан шетелдік меймандарға арнайы посттерминал. Егер де жолаушының қалтасында, жанында дайын ақшасы болмаса, мына посттерминалмен карточка арқылы төлеуге болады. Екіншіден арнайы таксометр алынған, қолынған, бұл жолаушыларға өте қолайлы, қауіпсіздігіне. Егер де көлікте жолаушылардың бір заттары қап кетсе, бәрі осының ішінде белгіленіп отырады. Ішінде жолаушыларға арналған тегін Wi-Fi, навигатор бар қаланың ішінде. Қай көшеде қалай кетіп баратқанымызды, адресімізді, жолаушының адресін таба алмай жатсақ, навигаторды қоссақ, өзі жол көрсетіп біздерді сол жерге алып барады. Мынау арнайы осы қазақы ойымен өрнектелген арнайы жабдықталған осы меймандарға әсем, әдемі көрінсін деп арнайы таксопарктің қызметі. Сіздермен бірге болған Арайлы Астана бағдарламасы. Хабарымыз осымен тәмам. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Welcome to Astana. Oh.